2022 жылдың жазы қазақстандықтарға отандық әуе тасымалдаушылардың ең төменгі қызмет құнымен есте қалды. Демалыс маусымы басталған сәтпен қыркүйек айының соңына дейін қазақстандық авиакомпаниялар көптеген нұсқамалар алып, айыппұлдар арқалады. Бірақ авиакомпанияға айыппұл салынды не салынбады не оның салдары рейсі кешіккен жолаушыға ауыр тиеді. Елестетіп көріңізші, отандық тасымалдаушының Алматы-Анталия бағыты бойынша рейсі осы жылдың маусым айында 28 сағатқа кешіктірілді. Әуе компаниясының бір рейсінің кешігуінің өзі несімен қауіпті? Сарапшылардың айтуынша, кестені жылжытудың салдары өз уақытында ұшатын әуе компанияларына кедергі әкелуі мүмкін. Әуе тасымалы бұл жердегі жолаушылар тасымалына ұқсамайтын өзгеше үдеріс. Әр кезеңнің дәлдігі әртүрлі қатысушыларға байланысты. Сондықтан рейстің кешігуі немесе тоқтатылуы кез келген уақытта болуы мүмкін. Әуе тасымалдарын іс жүзінде бақылауға келмейтін бірқатар факторлар бар. Мысалы, ауа райы. Уақыттың ауытқуы басқа рейстерге кері әсер етеді. Бұл кейінгі рейстердің де кешігуіне әкеледі. Бірақ мұның бәрі саяхатшыларды әуре сарсанға салмауы керек. Себебі жолаушылардың құқықтарын заң қорғайды. Сонымен тасымалдаушының кінәсінен рейс орындалмаған немесе кешіктірілген кезде әуе компаниясы жолаушыларға өз рейсін күту кезінде тиісті қолайлы жағдай жасауға міндетті. Егер әуежай ғимаратында ана мен бала бөлмесі болса, онда тасымалдаушы 7 жастан аспаған баласы бар анаға осы бөлмені толық пайдалануына мүмкіндік беруге міндетті. Әрі кешіктірілген рейстің жолаушыларын ұзақтығы 5 минуттан аспайтындай етіп, екі рет телефонмен қоңырау шалуына мүмкіндік беруі шарт. Оған халықаралық байланыс та кіреді. Сонымен қатар әуе компаниясы су немесе алкогольсіз сусындар ұсынуы керек. Бұл жерде барлық отандық әуе компанияларына ортақ ережелерді білу маңызды. Егер тасымалдаушы өзін лоукостер, яғни арзан билет ұсынушымын деп ақталып, өтемақы төлеуден бас тартатын болса, олардың бұл әрекеті дұрыс емес екенін біліп жүріңіз. Заң барлығына бірдей. Егер рейстің кешігуі 4 сағаттан артық болса, онда тасымалдаушы сізді тамақтандыруға міндетті. Күндіз тамақ әр 6 сағат сайын, түнде әр 8 сағат сайын берілуі керек. Егер сіз кешіктірілген рейсті 8 сағаттан артық күтсеңіз, онда сізге күндізде қонақ үй беріледі. Ал түнде ұшақты 6 сағаттан көп уақыт күтсеңіз, сізге түнейтін орын берілуі керек. Барлық қызметтер жолаушыларға қосымша ақысыз көрсетіледі, яғни тегін. Егер күту уақыты 10 сағаттан асса, жолаушылар баратын жеріне басқа жақын рейспен ұшуға немесе билетті толық қайтаруға құқылы. Жеке қаражатты сақтаудың мынадай ұтымды әдісі бар. Қазір барлық дерлік әуе компаниялары рейстердің бірнеше сағатқа кешіктірілгені туралы хабарлама жібереді. Әдетте ол 4-5 сағат. Олар поштаға хат жібере алады, бірақ көбінесе SMS хабарлама ретінде келеді. Міндетті түрде оның скриншотын жасаңыз, мұндай фото көрсеткіш болашақта билетті қайтаруға немесе айырбастауға көмектеседі. Алайда сіз қазақстандық компаниялардың рейстерімен жүрмей, Еуропаның бір әуежайында қалып қойсаңыз және уақытында қызмет көрсетпеген әуе компаниясы шетелдік болса не істеу керек? Шын мәнінде өтемақы мөлшері әуежайдың орналасқан жеріне, ұшып шығатын немесе қонатын елге және авиакомпания тіркелген мемлекетке байланысты болады. Егер әуе компаниясы еуропалық болса, онда төлем мөлшері еуроодақ ережесімен, ал егер ол еуропалық одақтың мүшесі болмаса, ұлттық заңнама актілерімен анықталады. Бірақ тасымалдаушы қай жерде ресми тіркелген болса да, өтемақы алу ережелері негізінен ұқсас. Сондықтан фактілерді жинау тәртібі де бірдей деуге болады. Ең бастысы, әуе компаниясының өкілдерінен рейстің кешігу себебі туралы ресми жауап алуға тырысу керек. Есіңізде болсын, егер әуе компаниясы сізге міндетті қызметтерді көрсетуден бас тартса, онда сіз тасымалдаушының сенім телефонына немесе тұтынушылар құқығын қорғау комитеті мен азаматтық авиация комитетіне шағымдана аласыз.